ата дәстүр ақ жолымыздың ақ туын биікке көтеріп, халқымыздың руханиын оятып, ата жолымызды халқымызға әлемге үлгі болуға біздерге нәсіп етеді. Раббі иннатина фидуна хасанати афлахат хасанатан фидуна рахмати аллаху акбар. Мұқса Абу Бәкір Сыздықтың 21-ші ұрпағы. Мен осы Жақып атаның 25-ші ұрпағы боламын. Білесіздер, Абу Бәкір Сыздық бабамыз пайғамбарымыздың досы, пайғамбарымыздың қайнатасы. Бұл пайғамбарымыздан келінгі бірінші халиф. Бұл атамыздың бүйелі алдын кішкене мазары болған, тастары болған. Мына кесенені 1995 жыл Төлеген Рүстем деген ағамыз алдын әзіргі уақыт әлгі не ауданда тұрады, жетісай ауданда әзірге жол жөне. Сол жерде исполком, райком болып істегенсін, 2 жылдан кейін қолға алып өзі дүниесін жинап, мына қыштың бәрін Өзбекстаннан алып кеп, осы кесенені 7 күнде көтеріп бітірдік ағайындар. Бірақ адасам ұстаны Лары Самарқаннан алып келінді. 4 ұста, сол әрбір ұстаға 10-нан подсобник болып, сол кісіні Сталин деп аталады, осы кісі сөйтіп құрып сөйтіп. 1996 жылы мына ар жақта жыңғылдың орнында онда ауыры жер болатын ашық жер. Сол жерге 28 қара үй тігіліп 5000-нан астам адамға ас берілді. Қазіргі уақытта 2010-нан бері қарай 1 жылда 2 рет ас беріледі осы. Құлаудасан, ұлжақпасан, ұрпақтары. Оразаның айтының 2-ші күні, ол традиция. Құрбан айтының 2-ші күні. Қазір 22-ші жылы ораза айтына, құрбан айтына дейін ас берем деп жазып қойған. Әкелеріміз бірілер өлген емес, әкелеріміздің толғанына 80 жыл болды, 90 жыл болды, 100 жыл болды. Соның үшін әкелеріміз осы асаның ұрпағы боласын, біздер соның балаларымыз осы асаға ас береміз деп осы айналада айналады. Мынаға Астанадан келеді, Алматы, мынаға Қызылорда, Қармақшы, Өзбекстаннан да бар ағайындар. Сол келіп 1 жылда 2 рет салып өтеді. Медас көшесінен шыққасын, осы құлауласа бабамыздың, жақбасамыздың үйінің, жасаған үйінің айналасында қорғаны бар әлі тұр. Енді оның қорғаны керемет көрсеңіздер, оның қорғаны тұру кереметінің 3 мағынасы бар. Бірінші, бүйірдің сырдың жерін бәрін білесіздер, кейбір жер торпақтарына түсесе еріп кетеді. Сол уақытта сол айналада қорғанын, торпағын өшеден 70 шақырым ар жақта сауранды көрдіңіздер ғой, жолды келе жатқанда темір жолдың мынаяғы бәрі сауран ағып еді. Сол біздер өшеден 70 шақырым сол саураннан торпағын түйемен тасқан екен. Сөйтіп құрдырған сол уақытта енді жазу бойынша аңызда 2.5 метр ені биіктігі 7 метр болған. Оның астына осы оқудан тұрудың себебі ең астына 0.5 метр қанып тастаған екен. Осыдан бір 6 жыл алдын бір ініміз Алматыдан археологтарға келіп зерттегенді көрдік. 0.5 метр қамыс тастаған екен, қамыстың үстіне 0.5 метр жыңғыл тастаған екен көрдік. Неге? Жыңғыл ана қамыс зәк өткізбейтін, одан кейін шірімейтін нәрсе екен. Жыңғыл жердің сілкінуін 8 балға деген көрдік. Сол уақытта көрді математика, арифметика, сопромат пәндерін күшейтті. Неге? Кейін ұрпақтар білсін бұл дуалдың осы уақытын тұру себептерін деп есептеген. Мына Яссауи бабамыз айналасы үйінің тұрған астының бәрін ақсақ темір ода соғдай қалған екен. Қамыстың үстіне жыңғыл қойып кейін барып дуалды тергізген. Көрдіңіздер ме? Ана солай. Енді Клаус деп ат қойған Яссауи бабамыз емес па? Иә, Яссауи болған бұл кісінің аты. Шәкірті болған ғой. Жоқ, шәкірт болмаған. Бұл кісі мен іздеген Яссауи. Жасы бұл кісінің арасында 30 жас үлкен болған ол кісі. Яссауи баба сол жақтан Түркістанда балаларды оқытады ғой, шәкірттерді арттырып. Балалар 3-4 жыл оқығаннан кейін ауыл айналаның бәріне апарып балаларды тарқату үшін ертең Құдай қаласа сапарына балаларымды алып барып сапар шығып дарияның ар жағына ағайын жерлерге барып тарқатамын, осы балаларды не қыламын деп ниет қылған уақытта атамыз үстіне айын береді екен. Кейін қазіргі уақытта да бар Түркістанның бер жағында Суат деген жер. Сол жерге барып асамыз үшін аз ерте тұрып атпен ол кісіні күтіп алады екен. Кейін ол сәлем берді. Сіз неғып жүрсіз? Мен кеше сіз ниет қылған уақытта маған Алла тағалам аян берді, күтіп алайын судан шәкірттеріме қалай өтеді екен, не болады екен деп таң қалып тұрмын.
Сонда толқын болған енді шәкірттерімізге шырақтарым мен сендер міне үш төрт жыл оқыттым бір кереметтерін көрсетіңдер қана оқыңдар дұғаны біреу әмманы оқиды біреу ясин сүренеді біреу тәбәрік қанша сүре оқығанмен шәкірттеріне су толқын тоқтамайды кенесе шырақтарым мен сендерге ілімнің жолын ғана ашып бердім әлі бұл сүрелер не үшін істетілерін айтқан жоқпын енді мына арғы беттегі тұрып асанның бір кереметін көріңдер бір екі сонда асанды аттан түсіп таяғымды соған тақап тұрып ішінен салып изажа сүресін жеті мәрте оқығанда су төмен болып аналардың атын ұсып әл енді өте бер дедім таяң салып сонда бәрі өтіп болғаннан кейін бисмиллахиррахманиррахим деп қайтсам дарияның суынан таяғын алғанда су баяғыдай аққан көрдіңдер бұл асанның не деп бірінші керемет әлі екі кереметін және көрсетемін жолда содан қазір мына осы жерде өзгент деген ауыл бар алдын өзгент қаласы болған сол уақыттарда әмір әлі хиуа хан ол хандықтардың бәрінің орталығы соған жетіп келе ма деп келе жатқанда песін намазы болады да бәрі тәрия салып намаз оқимын деп жатқанда бір қоңыр келіп алдарына тоқтай түседі хабар не қылмайды бәрі намаз оқиды намаз оқып қалсын жаңағы шәкірттердің бәріне құран оқып болады өзі білмей бір құран оқып болғанда жаңағы доңыз болып бұларға айбаттанады алланың кереметі кейін ал енді шырақтарым мына оқыңдар дем салыңдар анаусы оқып дем салады болмайды кейін бағана бұл атаның бір кереметін көрдіңдер екі керемет неге бір керемет бізді күтіп алды екінші керемет содан бізді өткізді енді үшінші кереметін көрді сонда атамыз жаңағы доңызға асты таяғын тақап тұрып шыңыр соққанда баяғы жайына келіп өлтірмеген екен осы үш бөтен көрдіңдер ме бұл кісінен бүгіннен бастап құрт иесі қылауыз қылауыздың бәрі бір ауыз бұлар ел басшы сол бойынша жақып аса емес қылауыз деп кетейік деп қойған себебі сол болған сол бойы мына кітапта аны жазылған солай атамыз кейін атамыз қолбасшы болған жау келе жатқанда ата жау келе жатыр дегенде сендер ат ерттеп келдіңдер деген сол уақыт сауытын киіп қалышын алып тұрады екен сол уақыт айтады ғой екі бас намаз оқылатын уақытта киім дайын бол сол сауытынан қалған қазіргі уақытта петропавловский музейінде біз барып мынау долға басына киген мынау қылыштан сонда өзім көрдік мен екі бала бір жерінен найза тиген бір жерінен қылыш тиген екен сол майстан бірақ біздер бұлар көрсетті де қолымызға алған берген жоқ неге ол өте бағалы нәрсе оны ұстасып болмайды деді неге петропавловшаға келдің соны суретін біздер алып келдік суретін түсіріп әзіргі уақытта ана кітап көрсетуеміз солай мен осы жерде бес жылдан бері шырақшымын шымкентте тұратын едік ағайындардың бәрі осы жерде сол өзінің аты жөніңізді айтып кетсеңіз менің аты жөнім құлтай қожа немересі мәзі қожа ұлы бақытбек қожа боламын шырағым осы атаның 25-ші ұрпағы алла алла жаратушы да алла өзіңсің жарылқаушы да алла өзіңсің беруші де алла өзіңсің алушы да алла өзіңсің алла мына қол жайып отырған момын мұсылмандардың ниеттерін қабыл мұраттарын асыл айдағайсыз алла бұлардың сапарлары бекатар болсын қызырайсылан шылаулары да болсын несібелері көп болсын алланың нұрлары да болсын әмин аллаху әкбар мен сізге айтайын бір төрт бес азанды керемет бұны жаздым неге десең маған айтпай келді бір екібастұста бұдан төрт жыл алдын бір бала келді бір жігіт әйел екеуі келді да сосын таксимен келіп кейін айтты апарыңызшы ата сол жаққа деді мынаяқтан кейін барып алып бардым сол жерге барып алып барғасын мына күйеуімнің денесінде жара бар еді деді ол жаз айы еді май айында сол сонда барып болмаса шырағым дедім жарасы болса мен бияқ кетейін мен мына бием болсын деп бір кесек бердім да соның денесінің қай жерінің жарасы болса ысқала дедім ол мен білмеймін сөйткен осында ұзын көйлек біраз жарым сағаттан кейін кейін келді кеткенім мен айтты су бар дедім осында су шыққан соны деді осыдан мына кесек құда қаласа дедім ысқалағаннан кейін үш күн су тигізбеңіз денеңе дедім лажы болса жеті күнге дейін дедім бұл осындай керемет су содан кейін кетті 20 күннен кейін звондады телефон алып кеткен осында жақсымын кейін үш айдан төрт айдан кейін келді төрт айдан кейін келді да
сөйтсем ол милис екен, екі басы істейді екен, бір майор екен, білмеймін, мен маған майорымы қанды кетіп қаттеніп. Сөйтсем сол мінезіне де ішінің бәрі жара шығарып кетеді екен, түзеледі екен, емдейді екен, қанша докторларға бардым дейді. Екі үш ай, үш айдан кейін қайтадан шығып кетеді екен. Сол бала содан кейін сол кел төрт ай өткесін, аса сол торпағыңызды әкеттім, мен көрсем бәрі денемде жазға. Кейін дейді астанада бір докторға бардым дейді, профессор соған болсында көрінесің, барып түзелгесін көрсеттім дейді, тексеріп көріп, фамилия қан, неден болды бұл? Бір академик жаз деп айтты, сол әке қандай қайтып жатыр сөйтіп денеңде ол жараның ізі қалу керек қой? Жоқ, айтпаймын дедім дейді. Академик болсында айтпайсың, айтпайсың ба жараны? Жоқ, айтпадым деді. Сөйтіп мына жаққа келіп сізге бір мал сойып әйелге құрбан кетті. Сізге мынаны бір нәрсе айтайын, болған уақиғаны құрбан айт болып жатыр осы жерде. 40-50 адам келіндер балалар қызмет қылады. Кеше бір күн алдын жаңа ағамыз қазіге барып келген, бір күн алдын үйінде әнесінің өлгенін асып бергенде айтты, құрбан айт үшінші күн беріліп жатыр бұл 16-шы. Содан азанда келіп бәріміз ағаларымыз 7-8 адам келіп бабда тоқып құран оқып кеттік, барып шай ішіп барып менен шығып қайтадан және құран оқып деп келіп жатсақ, ана ағамыз тәрет жаңылайын деді. Жаңа бұл уақытта алланың әмірімен керемет таңда ғой азанда, сағат 8-де бәріміз тұрмыз, мына мінеде канал тұрмысынан ақ бұлт пайда болды. Ақ бұлт мінеде амбарайда тұрмыз 7-8 адам, ақ бұлт шыға берді. Мен қараңыздар, ақ бұлт, ақ бұлт. Бірақ ақ бұлт былай төмен жоғарыға шық болғаннан кейін мынадан жоғары астынан Кабаның мұнарасы көрінді. Мен сізге айтайын, Кабаның енді бәрі суретке алып бір планшет, қараңыздар балаларым осындай осындай, біз мұны барып келгенін мұны Кабаны көріп отырсыңдар ма? Бұны айналасына дуалдан жан жақтан халықтың бәрі кіреді, бірақ мына бір ақ есіктен қол тигізеді, осы Каба деді. Сол мінеде тұрмыз, ана ар жақта бір қойшының үйін көрдім, сөйтіп қойшының бер жақты келе жатқан еді, мен телефонмен мен жолдасым осы жерде, Ердос ана қара күнбатысқа ана Каба көріп тұр ақ бұлтпен, біз көріп жатырмыз, сен көр дедің, звондап жатсаң мен жерден көрмедім. Содан бәрі суретке түсірді, бірақ ақ бұлт суретке түсті, Кабаны түсіре алған жоқ. Бір ағамыз бар қызылорда деген, ол андай кандидаттың науық, сол кісі мынаны үлкен планшетке түсірді, ақ бұлт түсті, Кабаны сурет түсті, алланың керемесі. Соны кітапта жазып қойды, ана бұдан арсы неге, неге ана келіндерге сұрақтарым, бұл сендер ана құрбандық шалғасын тірі жаннан мал садақа деп олар қара мал соймапты, төрт қой, төрт жемеден әрқайсысы бір қой сойды. Нұсқы бір қара малдың есебі қара.